Геннадий Головкин, кеше ғана Madison Square Garden аренасында Дэвид Лемиона 8-ші раундта тізе бүктірді. Техникалық нокаут. Бұған масаттанған Гена жанкүйерлері канадалықтың инстаграмдағы парақшасын намысына тиетін пікірлерге толтырып тастады. Бізде бүгін тоқырап тұрған жанкүйерлер мәдениетін тілге тиек етпекпіз. Мұхиттың арғы жағы. Күллі қазақстандықтар жексенбі күні таң рауандап көк жәшікке телмірген күн. Қарсыласы Қатардағы оқушы емес. IBF тұжырымы бойынша әлем чемпионы Давид Лемьо. Жеңімпазға арналған бәсте 4 чемпиондық белбеу тұр. Сансаққа жүгірген кездесу жайы 4-ші раундта айқындалды. Бүйрегінен қадалған соққыдан есеңгіреген канадалық Головкинге қарсы шарасыз болды. Madison Square-де жиналған 20 мыңға тарта жанкүйердің құлақ тұнар айғайынан шабыт алған Генаның пайдасына 8-ші раундта қырағы төреші техникалық нокаутты тіркеді. Осы оқиғадан соң 38 жасар Флойд Майвезер тамырына қан жүгіріп, Гена мені ұта алмайды, мен оны нокаутқа жіберемін деп сөз таратқан. Қуырдақтың көкесін түйе соярда көрер күн жақын секілді. Канадалық боксшыны отандасымыз құрметтеп, лебізін айтып, тартысты кездесу үшін алғысын білдіріп жатқанда біздің жанкүйерлер бүтін елді жерге қаратты. Давидтың инстаграмдағы парақшасына шабуылдап, боғауыз сөздердің төресін тізіп жазған. Давид қорқақ, үйде жатуың керек етқанға бойылғанша. Мал, ұтылып қалдың ба, артыңа қарауың керек ет. Байқұстың жалғыз белбеуі болып ет, одан да айырылды. Балаң да кейін өзің секілді су жүрек болып өссін. Экранға шығаруға болатын сөздердің бұл бір парасы ғана. Жанкүйерлікті жабайлықпен шатастырған пікір жазушылардың дені жас өспірімдер. Давидтың ұлы мен қызының суреттерінің астына адамның аузы барма сөздер жазған фан сымақ көпке журналистердің де өкпесі қара қазандай. Жығылғанға жұдырық деп өзі жеңіліп жатыр. Өзі көңіл күйі жоқ. Оны аз дегенде оның инстаграмасында әртүрлі сөздер жазып отыр дейді. Бұл әрине дұрыс емес. Жалпы кез келген жанкүйер өзінің пікірін айтуға құқылы, бірақ біреудің ар намысына тиетін сөздер айту деген ол енді дұрыс емес деп ойлаймын. Тілім бар деп ғаламторда тас шайнап қон бүркетін жазғышбектерге бір тосқауыл қойылар. Лайықты қарсылас бола білген, жанкүйер тарту мақсатында рұқсат етілген пиар амалдарды жүзеге асырған боксшыға айып тағуға болмайды. Спорт дейтін ұлы ұғымда жеке бастың намысына тиіп ұлтаралық қақтығыстар жасауға жол жоқ. Ал мемлекеттік әнұранды шатастырып алған көршімізге өкпе артуға негіз бар. Жақында Ресейдің Хабаровск қаласында карате Киокушинкайдан өткен әлем біріншілігінде чемпион атанған отандасымыз Мерей Сүйенов ескі әнұранды ойнатқан ресейліктер қателігіне наразылық білдіріп, қолындағы кубогын жерге қояды. Ұйымдастырушылар кешірім сұрап, кінәліні жұмыстан қуамыз деп құтылады. Ізін ала марапаттау рәсімі қайта өтті. Мемлекет рәміздің мәртебесіне нұқсан келген жағдай жалғыз бұл емес. Бұдан бұрын әнұранымыз шатасып, талай жарыста әлек болғанымыз бар. Біздің мына спорт тізгінін ұстап отырған билік өкілдеріне жүктелетін негізгі тапсырмалардың бірі үлкен жарыстардың байрақты бәсекелердің алдында жарыс өтпестен бұрын әнұранды міндетті түрде жеті табыстап жаңағы жарысты ұйымдастырып отырған елдерге қауымдастық басшыларына міндетті түрде осындай қателік жібермеуін алдын ала ескерткен жөн. Айналдырған жалғыз әнұранымыздың орындалуына жауапты жандардың алжып қалуының ақиқатын білу әзірге мұң. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары.